Армысыздар, қадірмен достар, бұл мен Ермұхамед Мәулен, сонымен менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бұл жаңадан ашылған менің YouTube арнам, өйткені бұрынғы арнам кейбір келеңсіз оқиғаларға байланысты жабылды. Бүгінгі негізі сіздермен талқылайтын бір мәселе бар. Бұл әлбетте де көпшілік оқырмандардың жазуы бойынша Ұлттар Лигасы жайындағы мәселе. Қазақстан ұлттық құрама командасы Ұлттар Лигасында өзінің қарсыластарын анықтап білді. Олар Литва, Беларусь және Албания құрама командалары екен. Осы үш командамен біздің ұлттық құрамамыз 40-40 айынан бастап, қарашайына дейін 3 ай ортасында кездесулер өткізетін болады. Өткен жолғы ұлттар лигасында алғашқы жарыста жалпы Станимир Стойловтың командасы сәтсіз өнер көрсетті, білесіздер. Андорра құрама командасы, Грузия және Латвия біздің тобымызда болды. Сол топта біз бірінші орында алып шыға алмадық. Өте қиын жағдайда болдық шын айтқанда. Бірақ дегенмен де осы жолы біздің тобымыз жеребе тарту рәсімі бойынша өте оңай түсті деп айтуға толық негіз бар. Өйткені Литва да, Беларусия құрама командаларында біздің басты командамыз жеңе алады деген ойдамын. Оған бірнеше себеп бар. Мысалға, Литва құрама командасы соңғы ұлттар лигасында 0 ұпай алған, яғни ешкімді жеңбеген, жалпы 3 қана гол соққан, теңде ойнамаған ұпай 0. Өте қиын жағдайда қазір Литва футболы. Дегенмен Литва құрама командасының ойыншылары Мантас Куклис сияқты ойыншылар және бірнеше қорғаушыларын білеміз, Мантас Петровичус сияқты. Жалпы оқжетпесті ойнады, тобылды ойнаған футболшылары бар. Дегенмен Қазақстан құрама командасы, Литва командасы жеңе алады деген ойдам. Оның үстіне Қазақстан мен Литва жалпы осыған дейін небәрі бір ақ рет кездескен. Ол Түркияда Мардан Палас спорт кешенінде болған. Ойында есеп бірде бір болыпты. Литва құрама командасы бірінші гол соққан. Голдың авторы Шахтер сапында ойнаған Гедеминас Вичус болыпты. Және біздің командадан Нұрбол Жұмасқалиев гол соққан екен. Содан кейін енді жалпы Литва құрама командасының негізгі ойыншыларының бірі Джетсу сапында ойнаған Мантас Куклис, білесіздер, кезінде Арунас Климавичус сияқты футболшылар ойнаған. Сондықтан да бұл команданың деңгейі бізге таныс. Сондықтан екі ойында да Қазақстан құрама командасы негізі Литваны жеңе алады деген ойдамын өз басым. Михал Билик келгелі бері командамыздың шабуылды қорғанысы кішкене жақсарып қалғандығы енді көрініп тұр. Одан кейін екінші біздің қарсыласымыз бұл Белоруссия. Бұл енді сәл мықтылау команда. Мойындауымыз керек, ұлттар лигасында соңғы өнер көрсеткен кезде олар өз тобында бірінші орын алды. Бірақ бірінші орын алғанымен қоймай, бұл командада бір қызықты мәлімет бар. Сол өзінің тобында жаңа Сан-Марино мен Люксембург болған, соларды қайта-қайта жеңе берген. Екі айналдырып, ал негізгі бәсекелесі болған Молдова құрама командасы, оның да деңгейін білесіздер, Молдова қалай ойнайтын. Андоррамен тең ойнап, Андорраға жеңіліп жүрген команда. Сондықтан Молдова командасы мен Беларусия өз алаңында да, сырт алаңында да жеңіске жетпеген. Екеуі де 0-0 тең аяқталған. Одан кейін Қазақстан мен Беларусия қанша рет кездесті деген сұраққа тоқталайық. 3 рет кездескен. 2009 жылы іріктеу турнирінде Алматыда болған ойын, ол ойында Қазақстан құрамасы 1-5 есебімен ойсырай жеңілген. Ол кезден білесіздер, Александр Глебтің жарқылдап жүрген кезі, Радионовтар болды. Екінші ойын сол іріктеудің жауапты матчы Белоруссияда 4-0 есебімен аяқталған. Бұл ойын, қателеспесем, Брест қаласында өтті ойын. 2011 жылы Белоруссия Қазақстан Түркияда кездескен, Анталияда оқу-жаттығу жиындары болып жатқан, жолдастық кездесу өткізген. Бұл ойында 1-1 болыпты. 90-шы минутта Сергей Остапенко Тараз басын теңестіріп кеткен. Мінекей. Одан бөлік біз білетін Белоруссияның Батесі бізге өте қатты таныс десек болады, өйткені ол Шахтермен, Астанамен екі рет кездесті. Одан кейін ұлттық құраманың жартылай қорғаушылары Макс Эбонок биыл ғана Астана сапына қосылды. Негізгі жартылай қорғаушы Иван Маевский, ол Астана сапында бұрыннан бері ойнап жүр. Одан бөлек Евгений Шитов деген қорғаушы болды, ол да біздің Астанада ойнаған. Одан бөлек Наумов, Лебедев сияқты футболшылары Жетісу сапында ойнап жүр. Биыл кедендік одақтың елдері, Еуразиялық экономикалық одақтың мүшелері Қазақстанда легионер болмайтындықтан әр командаға Беларусия құрамасының ойыншылары келіп жатыр.
Оларын енді Астана тек Эбонгтыған алдық, қалғандары Ертіс, Оқжетпес сияқты футбол командаларына келіп жатты. Сондықтан да Белоруссия құрамасының да деңгейі негізі бізден асып бара жатқаны шамалы деп айтсақ болады. Ал біздің құраманың ең басты фавориті бұл Албания құрамасы екендігі түсінікті. Евро додасының финалдық кезеңіне шыққан команда, білесіздер. Одан бөлікте осы жақында ұлттар лигасында да іріктеу жарысында да керемет ойнады. Франциямен қалай керемет ойнады, білесіздер. Ұтылды енді әрине, бірақ дегенмен Албания құрама командасы ең басты қарсылас десек болады. Албания командасымен 2004 жылы Алматыда орталық стадионда кездесіппіз. Ол ойынды 0-1 есебімен жеңілгенбіз. Ол кезде Лорик Каналар ойнаған кез Албания құрамасында. Сосын Албания командасы сол іріктеуде өз алаңында Қазақстанды қабылдаған, 2-1 есебімен жеңген бұл ойында. Жалпы осыдан кейін Қазақстан мен Албания мүлде кездеспеген екен. Менің есімде бір матч бар. Клубтық деңгейде бұл Қарағандының Шахтері, тура сол Албания құрама командасы ойнайтын Кемал Штаф атындағы стадионда, Тирана қаласында кездескен, 3-2 есебімен Шахтер жеңілген, бірақ Еуропа лигасының топтық кезеңіне өткен, яғни Чемпиондар лигасының 4-ші, яғни плей-офф айналымына өтті, бірақ Селтикке түсіп қалды, білесіздер. Бірақ сол кездегі Скендербеуде өткеннің арқасында кем дегенде топтық кезеңде ойнайтындай деңгейге жетті. Бұл кішігірім бір тарихи күн еді. Мен сол ойында матчта, стадионда болғанмын, білесіздер. Албания құрама командасының екі қақпашысы туралы айтайын. Бұл Стракоша және Эдрит Бериша. Енді Стракошаны барлықтарыңыз білесіз, ол Лационың негізгі қақпашыларының бірі. Эдрит Бериша да әжептәуір мықты деңгейлі қақпашы. Италия серия А-сында бұрыннан бері өнер көрсетіп жүр. Мен жақсы көретін Спал деген команданың қақпашысы, білесіздер. Қорғаныста Эльсейд Хюсай. Бұл Наполидің қорғаушысы, өздеріңіз білесіздер. Берат Джимсити бар, Аталантаның негізгі қорғаушысы, ол да тасқамал қорғаушы. Кезінде Ахмат сияқты командаларда Ресей біріншілігінде ойнаған Бекин Балай деген шабуылшы бар. Қазір Штурм сапында жүр екен. Құрама команданың бас бапкері италиялық Эдуардо Ре. Дон Фабио Капелланың өте жақын досы десек те болады. Мінекей осындай жағдайлар. Сондықтан Албания құрама командасымен болатын матчтар біздің команда үшін, Михал Беликтің шәкірттері үшін өте ауыр тиетіндігі түсінікті. 4-ші 42 күні Қазақстан құрама командасы сырт алаңда Литвамен кездеседі. 4-ші 42. 7-ші 42 күні Қазақстан өз алаңында, енді әзірге білмейміз, бәлкім Алматыда, бәлкім Астана аренада Қазақстан құрама командасы Белоруссиямен ойнайды. Және бір қызығы, біз ұлттар лигасының жеребесі тартылмай тұрып, Қазақстан ұлттық құрама командасы Литва құрама командасын Алматыға қонаққа шақырып қойған жолдастық матчқа, оны білесіздер, 27 мен 30 наурыз күндері екі матч өткізеді Албанияға, Литваға және Арменияға қарсы ойындар. Сондықтан да бұл да бір қызықты матч болайын деп тұр, екі команда бірін-бірінің әуселесін байқайын деп тұр десек те болады. Алматыдағы сол ойын өте қызықты болады, қадірмен достар. Барлықтарыңызды сол ойынды көруге Алматының орталық стадионына шақырам. Менде сол ойынды болатын шығарым деген ой бар, жоспар. Мінекі енді жалпылама өз ойымды айтатын болсам, Литва мен Беларусьтен биік болуымыз керек, Албаниядан төмен тұрамыз, бірақ дегенмен де Албанияны өз алаңымызда жеңіп жіберуге немесе тең ойнап ұпай алуға толықтай мүмкіндік бар деп есептеймін. Сондықтан да біз бірінші орынға міндетті түрде таласамыз. Егер сәттілік жолдас болып Бахтияр Зайнудинов, Бауыржан Исламхан, Исламбек Қуат сияқты біздің сыртта ойнап жүрген легионерлеріміз барлығы жарақаттан дінаман келіп, Қазақстанда жүрген футболшыларымыздың барлығы тамаша ойнаса, неге ұтпасқа Албанияны ұтып жіберуге толықтай мүмкіндігіміз бар. Мінекей ендеше оның барлығын енді уақыт көрсетеді. Әзірге бұл болжамдар. Қадірмен достар, менің YouTube арнама жазыла жүріңіздер, футбол туралы пікірлеріңізді жазыңыздар, осы жерде ақылдасайық. Жазылған жақсы-жақсы пікірлер болса, жауап жазып, сол жерде бір дискуссия жасайық, талқылайық, былайша айтқанда. Қадірмен достар, сау сәлеметте болыңыздар, жеңісті күндерде жүздескенше.